Қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің. Алматы облысында алғаш рет автоеріктілер клубы құрылды. Игі бастамаға жастар ресурстық орталығы мен өңірдің белсенді жастары мұрындық болды. Жаңадан іске қосылған ұйым жұмысы қасиетті Рамазан айымен тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан еріктілер өңірдегі мұқтаж жанұяларға ауыз ашар асын таратты. Барша мұсылман жұртшылығы мың айдан да қайырлы. Қасиетті Рамазан айының бүгін 8-ші күнін өткірмек. Халық ораза айын үлкен дайындықпен қарсы алып, 30 күн бойы мол сауапқа кенелуге асығады. Осы орайда Алматы облысында тұңғыш рет автоволонтерлер клубы ашылды. Құрылтайшысы қаланың белсенді азаматы Қайрат Азарбай, жасы 32-де. Қатарластарында игі бастамаға шақырып, бүгінде 10-нан аса еріктінің басын қосып отыр. Бізде, егер айта өтетін болсам, мен автоволонтерство, бұл бізде қайырымдылық іс. Мен өзім халықтан қанша көмек сұрадым, маған халық көмектесіп жатыр. Менде бұл қайырымдылықты жасап, менде қайырғым келеді қолымнан келгенше. Әрдайым жақсылық іспен. Алдымызға қойылған мақсаттар, жоспарларым, жобаларым өте көп. Жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көбісі жоспарларым, соларды міне қолға алудамыз. Қасиетті айда сауапқа кенелгісі келген жандар қайырлы істерін бастап, бірден жұмысқа білек сыбана кірісті. Орталық мешіттен әлеуметтік осал топ мүшелерінің тізімін алып, оларға қамқорлық танытуға асықты. Аясында Қонаевтағы 50 отбасына ауызашар қоржындарын таратып, тұрғындарды уантты. Игі шара жергілікті кәсіпкерлердің қаржылай қолдау аясында жүзеге асып отыр. Жасаватқан игі істеріңіз ораза айында қабыл болсын. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Рахмет сіздерге көп-көп. Үстіп келіп жатқандарыңызға. Оразаларыңыз қабыл болсын тағы. 16 жастан 18 микромен жақтағы мұқынам көрінді оқым. Бірінші курс студенті. Ораза ұстап жатқаныма бірінші жыл. Осы жыл бастадым. Ниеттен кеп рахмет, көп-көп рахмет. Барша ораза ұстап жатқан жандар. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Авто еріктілердің жоспары көп, ауқымды жобаларды жүзеге асыруды көздейді. Олардың басым бөлігі мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қозғалысына жәрдемдесу болып отыр. Айта кетерлігі, жаңадан құрылған еріктілер клубының ашылуына облыстық жастар ресурстық орталығы мұрындық болды. Негізгі мақсат жастарды игі істермен айналысуға шақыру, қайырымдылық акцияларын көптеп өткізу арқылы әлеуметтік осал топ мүшелеріне қамқорлық таныту. Алматы облысының жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен бүгінде бізде автоволонтерларымыздың клубы ашылуда. Бұл енді біздің бірінші клубымыз емес, бұдан бөлек бізде жаңағы дебаттық клубтарымыз болған, жас өнерпашылардың клубтары болған. Енді бүгінгі міне кезек автоволонтерларымызға келіп отыр. Жалпы бұл біздің алғашқы қайырымдылық ісіміз емес, біз жыл басынан бастап ұйымдастырып келатырмыз. Оның ішінде айтып өтетініміз жаңағы үлкен кісілерге, қарт кісілерге, жалғыз басты, көп балалы және әртүрлі жағдайларға ұшыраған азамат пен азаматшыларымызға көмектесіп отырамыз. Барлық жастарды, облысымыздың жастарын осы автоволонтер болуға шақырамын. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетсу арнасы, Алматы облысынан.